Азық-түлікті қымбаттатушылар анықталып, жылыжайлардың жұмыстары нақтыланады. Бүгін облыста қоғамдық тыңдау өтті. Ақтөбелік шаруа қожалықтарының иелері қысқы жанар жағармайды литрлеп сатуды сұрап отыр. Бүгін облыстық кәсіпкерлер палатасына жиналған бір топ шаруа прокурорларға жанайқайларын жеткізді. Қайырлы кеш, бүгінгі күнді қорытындылаймыз. Эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтарымен Дастанбек Мүрсәлім. Самара-Шымкент тас жолының бойында автобус бұзылып, 60 адам эвакуацияланды. Адамдардың бәрі Хромтау ауданының Бөгетсай ауылында орналасқан кафеге жеткізілген. Бұл туралы төтенше жағдайлар комитеті хабарлайды. Ван Хол маркалы автобустың салонында 57 жолаушы болған. Оның 55-і Өзбекстан азаматы. Олардың ешқайсысы медициналық көмекке жүгінбеген. Жүргізуші жолда абай бол. Бүгін жергілікті полиция қызметтің жол инспекторлары авто шеру акциясын өткізді. Қалада эвакуаторға соғылған көлікті түйіп жүріп өткен жол инспекторлары дауыс зорайтқыш құрылғымен хабарландыру жасады. Мұндай акция ұйымдастыру арқылы полиция қызметі тұрғындарды жол қозғалысына бейжай қарамауға шақырды. Тілшіміз Жұлдыз Мейірханова сабақтайды. Жол апатында жапырлып қалған көлікті тиеп жүрген бұл эвакуатор қаланың орталық даңғылдарымен жүріп өтті. Жол инспекторлары әрбір жаяу жүргіншілер жолағында аялдап, хабарландыру жасады. Тұрғындарды жолды кесіп өтерде абай болып құлаққап кигенде екі бағытқа қарап жүруге шақырды. Өңіріміз арқылы өтетін республикалық және халықаралық маңызы бар жолдарда жыл басынан бері 107 жол көлік оқиғасы тіркелді. 45 адам көз жұмған. Жол сақшыларын алаңдатып отырғанда осы мәселе. Осыған орай полиция қызметкерлері бұл акцияны бірнеше рет қайталап өткізбек. Облыс орталығында Ақтөбе қаласында жол қозғалысының жағдайына назар аудару мақсатында жүргізушілердің автошеру ұйымдастырудамыз. Бұл жерде патрульдік автокөліктер және де апатқа ұшыраған автокөліктер сол жаңағы арнай автокөлікке мінгізіліп, қала орталығында жүргізілетін болады. Бүгінгі таңда жол қозғалысының ережелерін сақтау және де жол көлігінің алдын алу мақсатында барлық жүргізушілерді жол қозғалыс ережелерге сақтауға шақырамыз. Жол инспекторларының дерегінше жол апаттары көп жағдайда жылдамдықты шамадан тыс асырғаннан болып жатады. Рөлде ұялы телефон пайдалану, темекі шегу және қарсы бағытқа шығу салдарда жол апатына ұшырауға әкеп соқтырады. Жергілікті полиция басқармасының айып тұрағына мұндай жүруге жарамсыз күйдегі 100-ге жуық көлік қойылған. Жол апатына қатты бөлініп, іске алғысыз болып қалған көліктерді иелері құжаттары толтырылған соң үйлеріне әкете алады. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Жуырда облыс әкімінің орынбасары әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер бағасының қымбаттауына байланысты сөгіс алған еді. Осыған орай бүгін облыстық әкімдікте қоғамдық тыңдау өтті. Қоғамдық кеңес өкілдері тұрғындар азық-түлік тауарларының бағаларын коммуналдық қызметтер тарифтерін реттеуді талқылап ұсыныстарын білдірді. Қоғамдық тыңдауға көп адам жиналмады. Облыстық қоғамдық кеңес мүшелері мен коммуналдық қызмет мекемелері жауапты басқарма өкілдері қатысты. Азық-түлік тауарларының бағаларын коммуналдық қызметтер тарифтерін реттеу мәселелері талқыланды. Алдымен облыстық кәсіпкерлік басқармасының маманы баяндама жасады. Облыстық әкімдік пен ірі сауда желілері арасында меморандум жасалған. Олар әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағаларына 10% ғана үстемақы қоса алады. Одан артық бағаны арттырмайды. Ал кәсіпкерлер 15% артық құнды арттырса, әкімшілік құқық бұзушылық болып есептеледі. Дегенмен қоғамдық кеңес мүшелерін әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының 19 түрінің бағасы жыл басынан бері бірнеше есеге артқанын айтады. Салдарынан облыс әкімінің орынбасары сөгіс алды. Ал көкөністер өзімізде өсірілсе де қол жетімсіз. Құнын халықтың қалтасы көтермейді. Сосын оңтүстік өңірлер мен Өзбекстаннан жеткізіледі. Неге олар арзандатылған бағамен келеді? Олардың одан жоғары мына транспортта төлейтін тағы да ақшасы бар. Содан Ақтөбеге келгенде олар арзан болып келеді. Ал біздің жылыжайларда шығатын көкөністер бар жаңағы саудагерлердің бәрі өздерінің ішінен алып кетеді. Ешқандай жаңағы транспорттың әрі соттары жоқ. Соның өзінде де біздерде қымбат болып тұрады. Егер де олар біздің жылыжайлар соншама қымбат болатын болса, халыққа қымбат болып түсетін болса, ол жылыжайлардың керегі не деп ойлаймын? Ол керек емес деп ойлаймын. Коммуналдық
Газ, оларда кымбат болот бизге караганда. Кыс мезгили кыскача болуп. Кыс мезгили эмес, жаз мезгилин айтканбыз. Қияр мен қызанақ өсіретін жылыжайлар үшін мемлекет біраз қаржы бөлді, бірақ өнімдері дәмсіз әрі бағасы да асқақтап тұр. Ауыл шаруашылығы басқармасы маманның жауабына қанағаттанбаған қоғамдық кеңес мүшелері алда арнайы комиссия құрып талдау жүргізетін болды. Облыстық қоғамдық кеңестің төрағасы Асқар Садықовтың сөзінше жылыжайларға қатысты бірнеше дәлелденбеген ақпарат бар. Депутаттық сауал жіберіп алда барлығын анықтайтын болды. Шетелден келген адамдар рұқсатсыз жұмыс істейді екен. Бүкіл продукциясының барлығы Россия мемлекетіне өтіп кетеді екен. Біздің жергілікті базарларымызға тек қана 5%, 100%-дан 5% ғана қалады екен. Сондықтан да әдейі бір бөлек топ құрайық. Сол топпен жіктеп, сіз де өзіңіз де қосылыңыз соған, жіктеп талқылайық. Қандай тарифпен газ алып жатқанын талқылайық. Қандай субсидия алып жатқанын талқылайық. Сосын біздің жергілікті мекемелерімізге неге жіберілмей жатыр, не себептен жіберілмей жатыр. Сондай болатын болса, нақты содан кейін барып зерттеп болғаннан кейін бір шешімге келейік. Мемлекеттен субсидия алып отырған шаруалар көп болғанмен, олар халықты сүт, маймен толық қамтамасыз ете алмай отыр. Нақты шешімін сұраған кеңес мүшелеріне жауапты мамандар статистика айтқаннан басқа ештеңе түсіндіріп бере алмады. Аулар оны алып, рахатын көріп, Ресейді сұрап атыр, Қытайды сұрап атыр, Германияны, Ақшты, тек қазақты емес. Олар мына субсидия алды ма, определенный процент салмағы болу керек, мына жергілікті халықты асыра. Сен соның қалтасынан алдың ол ақшаны. Қайтар халыққа. Міне осындай постановка болу керек. Сол кезде, нарық өзімен өзі реттеледі. Дегенмен өңірдегі азық-түлік бағаларын реттеу үшін мемлекеттен ақша бөлінеді. Нәтиже төмен. Зардабын қарапайым тұрғындар тартып отыр. Кәсіпкер өнімді шығарғанымен тұтынушыға жеткенге дейін арасындағы делдалдар білгендерін жасайды. Бағаны ұстап тұру мүмкін емес. Кеңес мүшелері нормативтік зерттеу станцияларын ашуды ұсынды. Мына делдалдардың бәрін жоқ қылу керек. Ол үшін не істеу керек? Мен нақты ұсынысын айтайын. Бірінші, кезінде нормативтік зерттеу станциялары болды. Бізде облыста зерттеу станциялары болды. Бұлар бүкіл нарықты зерттеп, бүкіл өндіріс, әрбір тауарды зерттеді. Мынаны шығару үшін қанша уақыт кетеді, қанша ақша кетеді. Зерттеді, столға қойды. Сосын соның негізінде прескуранттар бекітілді, дұрыс па? Міне Жұбанов университеті бар, экономика факультеті бар. Соның жанына нормативтік станция құрсақ, солар бүкіл ненің барлығын мониторить етіп, мына делдалдардың бәрін далаға неге шығару керек жарыққа? Қоғамдық тыңдаудан кейін бағаны реттеу мәселесі қатаң бақылауға алынып, тұрақтандыру қорларының жұмысы да ескерілет. Коммуналдық қызметтер тарифтерде бақылауға алынады. Біздің қоғамдық кеңес мүшелері көріп отырсыздар ғой. Сельхоз управление болсын, кәсіпкерлік управлениесі болсын. Ең бастысы ешқандай жауапкершілік алатын мойнына мекеме жоқ. Қоғамдық кеңеске управление басшысы келсін. Одан кішісі білмей қойсын. Кімнің жиналысы болсын, басқаның жиналысы болсын, әкімнің жиналысы болсын. Жауап беру керек. Иә, сол келіп өзі жауабын берсін. Оған қоса облыстық қоғамдық кеңес мүшелері баяндамаларды алда тек мемлекеттік тілде дайындау талабын қойды. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Облыстық прокуратура бүгін алимент өндірудегі күрделі мәселелер бойынша алқа отырысын өткізді. Қордаланған мәселелерді шешу жолдары талқыланып, нақты шаралар белгіленді. Қазір жұмыссыз ретінде 1805 адам есепке алынған. Соның ішінде 584 борышкерді жұмысқа орналастыру міндеттеліп отыр, дейді мамандар. Туған баласына алимент бойынша қарызы бар тұлғаларды жұмысқа орналастыру қазір басты мәселеге айналған. Өздерінің кәмелетке толмаған балаларына алимент төлеуден бас тартқан борышкерлерге ең қатал шаралар қабылданады. Заң жүзінде мәжбірленіп төлетеді. Оған көнбегендерді 2 жылға бас бостандығынан айырады. Ата-аналар өздерінің кәмелеттік жасқа толмаған балаларын күтіп бағуға міндетті. Дегенмен алимент төлеуден жалтарғандар көбіне жұмыссыздар, дейді мамандар. Қазір 1805 борышкер жұмыссыз ретінде есепке алынған, ал алимент төлеуден жалтарған үшін 216 борышкер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Алимент бойынша берешегі бар тұлғаларды жұмысқа
орналастыру бойынша мәселесі шешу үшін олардың тұратын жерлері бойынша жұмыспен қамыту орталығына сондай-ақ борышкерлерді жұмысқа орналастыру орталығы Ақтөбе қаласы Астана ауданы Алматы ауданы прокуратурасына орналасқанды хабарлап өтеміз. Прокуратураның тапсырмасымен алимент өндіру бойынша түгендеу жұмыстары жүргізілген. Борышкерлердің берешектері қайта есептелді. Алдағы уақытта бұл мәселелер оң шешімін табады. Облыстық прокуратураның бастамасымен барлық аудандарда бос жұмыс орындарының жәрменкесі өткізілді. Алимент бойынша берешегі бар тұлғаларды жұмысқа орналастыру бойынша мәселені шешу үшін борышкерлер жұмыспен қамту орталығына жүгінуі керек, дейді мамандар. Осындай 584 әке жәрменкелердің арқасында жұмысқа орналасып, 1684 балаға қатысты 178 миллион теңге бере жақ өтелді, дейді Өркен Ешанов. Прокурорлар бұл жұмыс істей бастаған жүйені қандай да бір қатаң әрекеттермен бұзып алмасақ болды, деп отыр. Мәлік Гүлнара, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбелік шаруа қожалықтарының иелері қысқа жағар майды литрлеп сатуды сұрап отыр. Бүгін облыстық кәсіпкерлер палатасына жиналған бір топ шаруа облыстық прокуратура өкіліне өз мәселелерін түсіндірді. Шаруалар қысқа отынның біздің өңірге бөлінген 20 мың тоннасы уақытында игерілмей қалуына наразылықтарын білдірді. Бөлінген дизель отыны үлкен цистернаға ғана құйылып берілетіндіктен бұл талапты орындауға шағын шаруашылықтардың мүмкіндігі бола бермейді. Марлен Баймағанбетов Алға ауданындағы Меңдібай Қарағаш шаруа қожалығын басқарады. Шаруа қожалығы облыс орталығынан 65 шақырым қашықтықта орналасқан. Алыс аудандар санатына жатпағанмен біздің де жұмысымызға кедергілер көп, дейді кәсіп иесі. Шаруа қожалығы шөп тасу, жем түсіруін уақытында қысқы отын тапшылығын сезініп отыр. Биылда әдеттегідей жанар жағармай жыры басталды, дейді Марлен Баймағанбетов. Заправкілердің сеть заправок дейді, солардан да шамал жағармайларды кішігірім шаруашылықтар сояқтан алып, мысалы, 1 тонны, 2 тонны, 5 тонны олар келіп, нақтан машина жалдап алып кете алмайды. Ол нарық бағасымен, заправкың бағасымен бірдей алып кетеді. Сондықтан осы мәселені біздер бүгін облыстық әкімшілікке, ауыл шаруашылық министрлікке өз тарапымыздан өзіміздің сондай ұсыныстар бергіміз келіп отыр. Қандай беріліп отқан жеңілдетілген жағармай әлде қол жетімді болсын деп. Шаруашылықтардың қолына әлде тиіп, беріліп атқан жағармайдың бір несі, ол тек көктемгі, сосын күзгі егінге беріліп атыр. Бірақ біздер бәріміз мал азығын дайындап атырмыз, шөп шауып атырмыз. Ол мәселелер ол қарастырылмаған. Облыстық кәсіпкерлер палатасына жиналған шаруалар қысқы жағармайды литрлеп сатуды сұрады. Кәсіп иелері облыстық прокуратура өкіліне өз мәселелерін түсіндірді. Шаруалар қысқы отынның біздің өңірге бөлінген 20 мың тоннасы уақытында игерілмей қалуына наразылықтарын білдірді. Бөлінген дизель отыны үлкен цистернаға ғана құйылып берілгендіктен бұл талапты орындауға шағын шаруашылықтардың мүмкіндігі бола бермейді, дейді олар. Суть того, что мы предлагаем, Шаруашылығым Манаш Маржанбұлақ ауылында, ең жақын қожалықпын, соның өзінде жеңілдетілген жағармайды алу 1041 разъезде орналасқан, жалдап Маржанбұлаққа жеткенімше бүкіл жүйкем жұқарып болады. Тынышы жаңа қоныстың шетінен қарапайым май құю бекеттерінен ақшама сатып алғаным. Цистернаның өзіне 15 тонна қып береді. Бұл дегенің 3 миллион теңгеден асады. Ондай қаражатта сақтайтын жеріміз де жоқ. Бізге өзгешелік керек. Жұмысымызға жүйені сәйкестендіруін талап етеміз. Қысқа дизель отынның 1 литрі қазір 250-300 теңге аралығында. Аудандарға тоналап жанармай жеткізу үшін 7-10 мың теңге қосымша ақы сұрайды. Көктем және күзгі науқан кезінде осы баға сақталады. Приход сеет в этот раз тишина, потому что ГСМ это очень щекотливый вопрос. Дәл қазір жанар жағармай қатысты дау туындап тұр. Қысқа отын бағасы біріншіден қымбаттады, екіншіден жеткізу берілу тәсілдері ыңғайсыздық туғызып отыр. Жұмыс жасағысы келген шаруашылықтар көп, бірақ көпшілігі дұрыс жолға қойылмаған жүйеден зардап шегіп жатыр. Мысалы, алыс аудандардағы шаруа қожалықтары қыс мезгілінде жанар жағармай таппай қиналады. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасымен осы мәселені әлі шеше алмай келеміз. Шынын айтсақ, жылда айналып келіп, әр маусымда бір мәселеге келіп тірелеміз.
нәтиже шығып та жатқан жоқ, айтып-айтып қоямыз. Ақтөбелік шаруалардың айтуынша, бұл мәселе барлық өңірлерде осылай көрініс тапқан. Баға өзінен өзі маусым сайын құбылып тұрады. Жанар жағармай шағын шаруашылықтарға қол жетімсіз болып тұр. Тонналап солярка алу үлкен шаруашылықтарға тиімді, бірақ кәсібін жаңадан бастап жатқан қожалықтарға литрлеп әрі талонмен берілетін қысқы отын қажет. Өз талаптарын құзырлы мекемелерге жеткізген шағын кәсіп иелері енді жауап күтеді. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасына жазбаша өтініш тастаған. Жұлдыз Мейірханова, Алексей Оразов, Тәулік. Белгілі тұрағы жоқ адамдарға арналған әлеуметтік бейімдеу орталығы қысқа маусымға әзір отыр. Күн суытқалы кезбелер біртінде осы нысананы пайдалай бастайды. Бүгін әлеуметтік бейімдеу орталығындағы жағдайда тілшіміз өз көзімен көріп қайтты. Көзге жұпыны көрінетін бұл ғимарат 65 адамға арналған. Қазір 57 адам осы мекеменің тұрғыны. Мұнда негізінен белгілі тұрағы жоқ, нақты кәсіптен қаржыдан ада жандар қоныс тепкен. Мекеменің басты міндеті кемі бір айдың. Әрі кетсе бір жылдың ішінде бұл адамдарға әлеуметтік, медициналық және басқа да көмектер көрсету. Сонымен қатар қаладағы жағдайды жақсарту, санитарлық, эпидемиялық тәртіпті қамтамасыз ету. Соның ішінде егер ескі төлік құжаттары жоғалған қызмет алушылар болса, олар әрине бір жылға дейін жатады. Сосын шарт мерзім аяқталғаннан кейін олар бізден шығуға мәжбүр. Бірақ дейін қайда барады? Менде баратын жерлері болмайды, амал жоқ түнгі бөлімге барады. Біздің өзіміздің орталықтың жанына ашылған түнгі бөлім бар. Мұнда ішкі істер органдарынан, қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасынан, емханалардан, бас бостандығынан айыру мекемелерінен де жеткізілгендер баршылық. Орталық ұжымы өзге мекемелермен де тығыз байланыста. Әйелім қайтыс болды, балдарым өздері орналасты, соларға үйді тұстадымды жүре бердім өзіме өзім. Бір жағынан ішкендікте бар, ішіп қоямын десеңіз, олды қадем бар. Балы бар, немерелерім бар, өсіп жатыр, барып тұрамын, қатынап тұрамын, шамалап көмек беріп тұрамын. Қолымен келген дейіп. Қыс маусымы жақындаған сайын бұл мекеменің тұрғындары көбейеді. Мәселен, бүгін бір адам осында тұрақтанса, қақаған аязда күніне 10 шақты адам осы жерді паналайды дейді мамандар. Қаңғыбастық күйді кешіп жүрген адамдардың жағдайы әртүрлі. Бірі ішімдікке әуестенсе, енді бірінің балалары бас тартқан. Енді олардың жан бағар жері осы. Гүлнара Мәлік, Сергей Калашников, Тәулік. Ауғанстанда ислам мемлекеті тобына мүше болған 6 азы Қазақстан азамат ұсталды. Бұл туралы қазақстан хабарлайды. Оларды Ирактың Нимруз провинциясында ұлттық қауіпсіздік басқармасының қызметкерлері ұстаған. Олардың алғашқысы тағылған айыптарды мойындап жауап бере бастаған. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Нұрсултанда Сирия жөнінде келіссөздің кезекті раунды 11 желтоқсанда өтеді. Бұл туралы Ресей сыртқы істер министрлігі хабарлайды. Қазір келіссөзге кепіл елдер дайындалып жатыр. Сириядағы жағдайды реттеу бойынша Астана процесі 2017 жылы басталды. Келіссөздің 13 раунды 1-2 тамызда өтті. Оған кепіл елдер Ресей, Иран және Түркия делегациялары және Сирия үкіметі мен қарулы оппозиция өкілдері қатысты. АқШ, Иордания және Ливан мен Ирак бақылаушы. Соңғы кездесуде тараптар Сирияның Идлиб провинциясында қауіпсіздік аймағын құру мәселесін талқылады. Гонконгта қақтығыстар кезінде қазақстандық студент ұсталды. Бұл туралы Қазақстан сыртқы істер министрлігі хабарлайды. Ұсталған Баптистер университетінің бірінші курс студенті Нұқпей Әбілқайыр. Оның ісі бойынша алдын ала сот тыңдауы өткен. Бас консулдық істі ерекше бақылауға алды. Дипломаттар оның құқығы бұзылмауын бақылап, қылмыстық істер бойынша адвокат іздеп жатыр. Себебі Гонконгта соңғы апталарда 4000-нан астам адам ұсталып, адвокаттар тапшы бола бастады. Сыртқы істер министрлігі Гонконгта оқитын қазақстандық студенттердің бәріне елге оралуға кеңес эксперт. Бүгінге дейін 118 студент оралған. Жақын күндері тағы 40 студент елге жеткізіледі. Гонконгта үкіметке қарсы акциялар полициямен қақтығысқа ұласып, тәртіпсіздіктер белең алды. Иран елде басталған наразылықтар үшін өңірдегі елдермен ақшты айыптады. Ел президенті Хасан Рухани үкімет отырысында тәртіпсіздіктер барысында Иран халқы жеңіске жетті деп мәлімдеді. Ал Amnesty International халықаралық ұйымы Иран Ислам Республикасында болған қарсылық акциялар кезінде 106 адамның қаза тапқанын жариялады. Алайда Иран билігі бұл сан ойдан шығарылған деп мойындамай отыр. Тегеран наразылық білдіргендер қаруланып сырттан құрылған сызба бойынша әрекет етті деп есептейді. Иранда наразылықтар өткен сенбіге қараған
күні басталды. Оған бензиннің қымбаттауы мен елдегі күрделі экономикалық ахуал себеп болды. Ұсталғандар мен жаралылар және қаза тапқандар туралы ресми мәліметтер әлі жарияланған жоқ. Нидерландтан Ұлыбританияға бет алған паромға тиелген жүк көлігінің тоңазытқыш камерасынан 25 заңсыз мигрант табылды. Кеме Роттердамға қайта оралды. Жүк көлігінің жүргізушісі заңсыз адам тасымалы бойынша жауап беріп жатыр. Мигранттардың азаматтығы әзір белгісіз. Роттердам полициясының алдын ала мәліметтері бойынша дыбыс естіліп, контейнерді ашқан. Айлаққа жеткізілгеннен кейін мигранттар медициналық тексеруден өткізілді. 23-і ұсталып полицияға жеткізілді. Екі адам ауруханаға кетілген. Екі апта бұрын Англияда жүк көлігінің ішінен 39 Вьетнам азаматының мәйіті табылған болатын, қазір тергеу жүріп жатыр. Оралда 10 жастағы қызды қағып қашып кеткен жүргізуші ұсталды. Жол апаты қаланың Нұр ауданында болды. Көлік баланы қаққаннан кейін оқиға орнынан қашып кеткен. Бүлдіршін қыз сол жерде қаза тапты. Қаланың барлық шыға беріс жолдары жабылып, күдіктіні ұстау шаралары жүргізілген. Нәтижесінде 33 жастағы жүргізуші ұсталды. Ол уақытша ұстау қапасына қамалды. Қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Аягөз қаласында газ баллоны жарылып, 7 адам зардап шекті, 4-еуі бала. Жер үйде 5 литрлік баллон жарылған, нәтижесінде үй қирап қалды. Қазір 2 адам жансақтау бөлімінде, жарылыстың себебі анықталып жатыр, қылмыстық іс қозғалды. Қызылорда қаласында да жеке үйде газ баллоны жарылып, 2 адам зардап шекті. Төтенше жағдайлар комитетінің мәліметі бойынша, редуктордың істен шығуынан газ ауа қоспасы атылып, үй қирап кейін өртенген. Өрттің арасынан тағы 2 баллон шығарылды. Тілсіз жаудан 120 шаршы метр жер күлге айналды. Зардап шеккен 2 адам күйіп қалған. Арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Адам тонаушыларды ұстауға көмектескен жігітке полиция алғыс айтты. 25 жастағы жігіт ұсталды. Мемлекеттік қызметшілер арасында облыстық спартакиада басталды. 500-ден астам маман бірнеше спорт түрінен бақ сынайды. Из чего состоит наша пенсия? Это базовая, солидарная и накопительная части. Базовая и солидарная пенсии выплачиваются государством, а накопительная – это 10% от вашей заработной платы. Эти средства копятся и приумножаются, а добровольные пенсионные взносы могут стать приличной прибавкой к будущей пенсии. Копите на старость, копите на радость. Бірыңғай жинақталшы зейнетақы қорының сайтына қош келдіңіз. Мұнда зейнетақы шотыңызға жарналардың түсуін кез келген уақытта қадағалай аласыз. Ерікті жарналар бойынша зейнетақы шартын жасасу, жеке деректемелерге өзгерістер енгізіп, хабарлаудың ыңғайлы тәсілін таңдауға болады. ВЖЗ электрондық қызметтерін пайдаланыңыз. Қария шаққа жинаңыз, Дария баққа жинаңыз. Зенисад мейрамханасынан керемет осын сый. Енді біз тек қана шығыс тағамдарын ғана емес, өзіміз әзірлеген ұн тағамдарын да ұсыналамыз. Жұп-жұмсақ пирог, бөлкелер, дәмді тоқаш пен бәліштер. Сонымен қатар сіздерді той, банкет, садақа және ұжымдық кештерді мәңгілік жаз атмосферасында жанды әуен кез келген талғамдағы аспен өткізуге шақырамыз. Сіздерді Зенисад мейрамханасында күтеміз. Кіру есігі Локомотив кинотеатры және ретропарк арқылы. У вас дружный коллектив, у нас лучший корпоратив. Ресторан «Зимний сад» представляет Новый год 2020. В такой юбилей вдвойне веселей. Спешите забронировать места. Встретим самую круглую дату на аллеях «Зимнего сада». Звоните 960-960. Эврика. Жыл бойы ең төменгі бағамен. Қазпоштаның кез келген бөлімшесінде 2020 жылға 6 айдан 12 айға дейінгі мерзімге жазылым ашылды. Эврика. Бүгін жазылымызда әр апта сайын оқыңыз. Радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. www.aktivaradio.kz сайтында. www.aktivaradio.kz сайтында. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз.
Екі елді тонаған қылмыскерді тәртіп сақшыларына ұстауға көмектескен ақтөбелік жігіт алғысқа бөленді. Оқиға 1 қараша күні таңғы сағат 7-лер шамасында болған. Ясни кентінде белгісіз біреу жұмысқа кетіп бара жатқан әйелді ұрып, құлатып, қолындағы пакетін ұрлап кеткен. Ішіндегі заттарды шашып, ақшасы мен ұялы телефонын қолдығылады. 10 минуттан кейін екінші әйелді тонаған. Бүгін екі әйелдің заттарын ұрлап әкеткен жігітті ұстауға көмектескен Нұрсұлтан Сетинов алғыс хатқа ие болды. Но утром я прогревал машину. Үйімнің ауласында автокөлігімді қыздырып жатыр едім, көмектесіңдер деп айқайлаған әйелдің дауысын естіп, көлігіммен қандай көмек қажет екенін сұрауға бардым. Ол белгісіз біреудің өзін ұрып, пакетін ұрлап кеткенін айтты. Қасында баласы бар. Кейін күдіктінің ізімен жүріп, қай үйге кіргенін білдім. Тәртіп сақшыларына хабарласқан едім бұған дейін. Олар да уақытында келіп күдіктіні қолға түсірді. Учаскелік полиция инспекторлары 25 жастағы жігітті ұстады. Бұрын сотталмаған. Дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ер жүрек Нұрсұлтан Сетиновты облыстық полиция департаментінің бастығы Атығай Арстанов құттықтап, алғысқа табыстады. Ал өңірде қазір полицияның 3000-нан астам қоғамдық көмекшісі бар. Олар 14 қылмыс ашып, 500-ден астам әкімшілік құқық бұзушылықты анықтаған. Ақтөбелік кәсіпкерлерге шетелдік сарапшылар көмектесуде. Шетелдік мамандар Атамекен кәсіпкерлер палатасы арқылы жүзеге асырылатын бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында келді. Украинадан келген Евгений Чудновский және Юрий Максимов жергілікті кәсіпорындарда біліктілікті артыру сабақтарын өткізіп жүр. Евгений Чудновский Рамазан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде жұмыс жүргізеді. Ол жаңа органикалық қоспаларды таңдау және өндіріске енгізу бойынша тәжірибесімен бөліседі. Бұл жоба кәсіпкерлерге білікті мамандардың санын көбейтуге, қызметкерлерді оқытуға, өндіріс деңгейін жоғарылатуға, жаңа деңгейге көтерілуге мүмкіндік береді. Кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлердің өтініштерін қабылдайды. Соңғы шешімді кәсіпкер қабылдайды. Ол кандидаттар тізімінен сарапшыны өз таңдайды. Қарғалы ауылының құрметті азаматы ауыл шаруашылығы саласына еңбегі сіңген тыл еңбеккері Виктор Николаевский 90 жасқа толды. Ардагер зейнет демалысында болса да көп жыл еңбек еткен ауыл шаруашылығы саласының қазіргі мамандармен байланысын үзбей, құнды тәжірибесімен бөлісіп келеді. Мерейтой иесін құттықтау үшін бүгін тыл еңбеккерінің әріптестері, достары және туысқандары жиналды. Қоғам пайдасына істелетін қандай да болсын еңбек, дене еңбегі, сондай-ақ ой еңбегі де құрметті және қадірлі. Виктор Петрович біздің облысқа келген соң, бастапқыда ауыл шаруашылығы саласының қызметкері болып жұмыс істеп, бұл қызметтен Қарғалы совхозының директоры қызметіне дейін көтерілген. 1950 жылы ауыл шаруашылығы техникумын тәмамдаған Виктор Николаевский бірнеше басшылық лауазымда еңбек етіп, ауыл шаруашылығы өндірісіне орасан зор үлес қосты. Сонымен қатар ардагер ауыл шаруашылығындағы туындап жатқан қазіргі мәселелерді бұрынғымен салыстырып, өзінің пікірін де білдіріп отырады. Хлеб должен быть дороже несколько раз у нас сейчас. Вот жалуются там, пенсию получаем маленькую. Вот. Основной хлеб. Вот. Поэтому даже вот я обратил внимание, наш президент Токаев. Көп жылдар бойы жылыжай комбинатында қызмет еткен Виктор Петрович барлық жанашылдықты өз күшімен енгізуге тырысты. Соның ішінде 750-800 тонна көкөністі жинап, комбинат басшыларының көмегімен қайта өңдеу цехын жасады. Тыл ардагерінің ұйымдастырушылық қабілеті мен тәжірибесі 15 жылдан астам уақыт басқарған Қарғалы ауданының директоры қызметінде толықтай ашылды. Виктор Петровичтің басшылығымен совхоз әлсіз шаруашылықтан заманауи ауыл шаруашылығы кәсіп орнына айналды. Как государственный человек. И именно поэтому отсюда вот такие слова, что там и хлеб выбрасывают, и молодежь не та. Хотя вот стоит молодежь, его родной внук. Вот то. И молодежь та, и все прекрасно, просто жизнь другая. Виктор Петровичтің ерен еңбегі бұған дейін талай рет еленіп, еңбек қызыл ту орденімен, құрмет орденімен, сондай-ақ ауыл шаруашылығы өміріне белсене араласқаны үшін көптеген мақтау қағаздары мен алғыс хаттармен марапатталды. Виктор Николаевский зенет демалысында болса да, көп жыл еңбек еткен ауыл шаруашылығы саласының қазіргі мамандарымен байланысын үзбей, құнды тәжірибесімен бөлісіп келеді. Жасы 90-ға келсе де тын, әлі де алға қойған мақсаттары бар. Я в это несколько
да, перед этим наметил себе три задачи. Или три, ну, три задачи. Первое, ни о чем не мечтать. Бүгін тыл ардагерін құттықтауға бұрынғы әріптестері келіп, қариямен әңгіме дүкен құрды. Мерейтой ақсақалдың туысқандары дайындаған дастарқан басында жалғасты. Алия Асылхан қызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Шахарда мемлекеттік қызметшілер арасында облыстық спартакиада басталды. Волейбол, шағын футбол, үстел теннисі, шахмат, жүзу және тоғызқұмалақтан 500-ден астам адам бақ сынайды. 15 команда жасақталған. Бүгінгі аталған шара Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне орай ұйымдастырылып жатыр. Бұл шара негізгі мақсаты мемлекет қызметшілері емес, барлық халықты осы бұқаралық спортпен шұғылдануға насихаттау мақсатында жүргізіп жатыр. Спортшылар аудандардан Алматы, Астана аудандарынан және облыстық әкімдіктен командалар бар. Бірнеше күнге созылатын спартакиада жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталады. Ал облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінің мәліметінше өңірде мемлекеттік қызметшілердің 50% бұқаралық спортпен айналысады. Добро пожаловать на сайт ЕНПФ. Здесь вы можете в любой день недели отслеживать свои пенсионные отчисления, заключить пенсионный договор по добровольным взносам, внести изменения в собственные реквизиты и выбрать удобный способ информирования. Пользуйтесь электронными услугами ЕНПФ. Копите на старость, копите на радость. ЕНПФ. Біздің зейнетақы мүшелерінен құрылған. Ол базалық ортақ және жинақтаушы бөліктен тұрады. Базалық және ортақ зейнетақыны мемлекет төлейді. Ал жинақтаушы зейнетақы жалақыңыздың 10%-ынан құрайды. Бұл қаражат жиналып молая түседі. Ерікті зейнетақы жарналары болашақ зейнетақыңызға едәуір қосымша қаражат болады. Қария шаққа жинаңыз, дария баққа жинаңыз. Шиктер, Союз Миха, Ақтөбеде. Мега көрме сатылым. Алатау сауда ойын сауық кешені. Қара күзен, мутон, түлкі, ақ түлкі, қара көл терісінен жасалған шиктер. 50%-ға дейінгі орасан жеңілдіктер. Түстердің үйлесімді гаммасымен кез келген үлгілердің молшылығы. Эконом санаттан премиум санатқа дейінгі 5000-нан аса шиктер. 2 жылға дейін бөліп төлеу. Сіздерді 26 қазан мен 1 желтоқсан аралығында күтеміз. Саңғыбай Батыр даңғылы 14 бөлшек 1. Алатау сауда ойын сауық кешені. Эврика. Жыл бойы ең төменгі бағамен. Қазпоштаның кез келген бөлімшесінде 2020 жылға 6 айдан 12 айға дейінгі мерзімге жазылым ашылды. Эврика. Бүгін жазылымызда әр апта сайын оқыңыз. Радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. www.aktyba-radio.kz сайтында. www.aktyba-radio.kz сайтында.